Қайырлы кеш, құрметті тосмастерлер. Егер де сіздерге таңдау мен ақша, уақыт, күш секілді мүмкіндіктер берілетін болса, өміріңіздің ең жақсы жаққа қарай өзгеру үшін қандай инвестиция жасар едіңіздер? Ұсыныстарыңыз болса. Уақыт. Уақытыңызды уақытқа инвестиция жасайсыз, ақшаға инвестиция. Мысал үшін акция, бизнес, білім, стартап деген сияқты барлық көптеген нәрселер бар, Әрине, бұл жауаптарыңызда көптеген құндылықтар бар. Бірақ та мен бүгін сіздермен бірге өзімнің өмірімдегі жасаған ең құнды инвестициямен бөліскім келіп тұр. Бұл ешқандай да бір материалдық нәрсе емес. Бұл білім. Мен кішкентай кезімнен бастап тұлға болып қалыптасу жолымда өзіме сұрақ қоятынмын. Өмірдегі шынайы құндылық не? Оны қалай түсінсе болады? Басында мен ойлайтынмын, бәлкім жетістік бұл материалдық дүниемен, материалдық нәрсемен өлшенетін зат па деп. Бірақ та ойлана келе, уақыт өте келе, мен ең басты құндылықтар бұл ең алдымен сенің жинаған білімің, дамытқан дағдыларың және де сол оқу барысында жинаған даналығың деп түсіндім. Мен Алматы облысындағы қарапайым ауылда, қарапайым отбасыда шыққан қарапайым қызбын. Менің ата-анам әрдайым маған, қызым, болашақта білімдінің өмірі келе жатыр, білімдінің ғұмыры келе жатыр. Сондықтан әрдайым оқудан жалықпа, шаршама дейтін. Солай кішкентай кезімнен бастап менің білімге деген махаббатым күшейе түсті. Уақыт өте келе мен кішкентай кезімнен бірінші сыныптан бастап әрдайым кітапқа, білімге уақытымды жұмсайтынмын. Бірте бастауыш сынып кезінде мен тіпті бізде отбасыда кітап алу мүмкіндіктері болмаған кезде мен үйімдегі принтерден онлайн түрде кітапты шығарып, күніге тек қана солай оқитын кездерде болатын. Солай менің білімге деген махаббатым күшейе түсті. Уақыт өте келе бірінші сыныптан бастап мен ағылшынды да тереңірек зерттей бастадым, өз бетімше. Бірте солай уақыт өте келе 7-ші сыныпқа келіп, мен бұл ағылшын білімімді келесі деңгейге жеткізу керектігін түсіндім. Солай өз бетімше енді үйренбей, ұстаздың арқасында белгілі бір оқу орындарында курстарға барайын деп шешім қабылдап, сол кездері өкінішке қарай бұл өте бір көп қаражатты талап ететін. Әлі есімде, мен алғаш рет курсқа қатысқанда айына 15.000 теңге төлеу қажет болатынмын. Енді сол қаражатты қайдан табам деген кезде менде бір тамаша идея келеді. Өзімнің білімімді, яғни білімге жасаған инвестициямды енді содан бір дивидендтер алып қолдану. Яғни мен білімімді үйімнің жанындағы ескі ғимаратта ағылшын тілін ауыл балаларына үйрету арқылы, сол білімнің арқасында мен ақша алып, бір оқушыдан 5.000 теңгеге айына төлем алатын. Сөйтіп мен айына 5-6 оқушыды оқытып, өзімнің курсымды да төлеп, өзімнің дамуыма да әрі қарай үлесімді қостым. Бұл менің өзіме жасаған екінші бір үлкен инвестициям. Уақыт өте келе мен сол ағылшынды үйрену барысында үлкен бір арманым пайда болды. Бұл ақшта оқу, ақшқа бару деген. Яғни, кішкентай кезімнен бастап мен Американы бағындырғым келді. Бұл мақсатыма, бұл арманыма мен 19 жасымда студент кезінде Work and Travel бағдарламасымен оқып барған кезде жүзеге асырдым. Яғни, ақшта 4 ай бойы жұмыс жасап, саяхаттап, сол жақты былайша айтқанда арманымды орындадым. Бірақ та ең қызығы, менімен бірге жүрген қазақ студенттері сол кезде өздерінің жинаған қаражаттарын көбінесе жартысын саяхатқа жұмсаса, екінші бір жартысын техника, көптеген киім-кешек, бренд, Apple деген сияқты көптеген техникаларға жұмсайды, яғни материалдық нәрсеге. Бірақ та мен сол кезде егер де жарты ақшамды саяхатқа жұмсасам, жарты ақшамды мына суретте көріп отырғандарыңыздай кішкентай сөмкеме, әлі есімде 5 қыркүйек күні Нью-Йорктен Алматыға ұшқан кезімде, сол кішкентай бір сөмкемде $7.000 салып алып, бұл дегеніміз 3,5 миллион теңге өзімнің келесі бір инвестицияма жұмсауға талпындым. Мен ақшқа кетпей тұрып, Германияда оқуға exchange бағдарламасы бойынша конкурсты жеңіп, сол кезде енді шет елде жұмсайтын жарты жылдық қаражатты қайдан табам деп
сөйтіп Америкаға сапарға тәуекел еттім. Осылайша менің барлық жасаған инвестицияларымның ең басты құндылықтар, ең басты құнды нәрселері ең алдымен бұл мүмкіндіктер. Яғни менің ойымша білім бұл жабылып қалу мүмкін есіктерді ашық етеді. Яғни саған әрдайым мүмкіндіктер сыйлайды. Әр оқыған кітабыңның арқасында сенің арман мақсаттарың да үлкейе түседі. Келесі бір нәрсе бұл сенімділік. Менің әрбір жеткен жетістіктерімнің арқасында менің өзіме деген сенімділігім одан әрі арта түсті. Келесі бұл нетворкинг, яғни қоршаған ортамен, адамдармен байланыс. Менің жолымдағы әрбір ұстаз, әрбір профессор, әрбір достарымның барлығы менің тұлға болып қалыптасуыма орасан зор үлесін тигізді. Сондықтан да бұл менің ең басты бір құндылығымның бірі. Келесі бір нәрсе және соңғысы, білім мені үздіксіз дамуды сүюге үйретті. Мен қазір қандай жаста болсам да, әлемнің қай жерінде болсам да, мен әрдайым білім алып, тек қана оқитыныма кепілдік бере аламын. Өйткені мен түсіндім, білім, сен егерде әлемнің қай жерінде болсаң да, әлемде не болып жатса да, сенің миыңдағы білімің ешқашанда ешқайда кетпейді. Сонымен енді сіздер менен сұрасаңыздар, ең құнды инвестицияң қандай деп, мен әрине сөзсіз білім және де өзіңізге инвестициялаңыз деп жауап берер едім. Ал сіздің ең құнды инвестицияңыз қандай? Назарларыңызға рахмет.